Сандыбаттың 7-ші саяхаты. 6-шы сапардан қайтқан соң, осы қаңғығаныңда жетер Сандыбат. Өміріңе жетерлік дүние қоқырсығын жинап алдың. Енді тыныштал, дедім өзіме. Бірақ саяхат дегенде аңшылықтың құмары сияқты. Үйде отыра алмайсың. Ел көріп, жер көріп, сауда сапырып, жаңа жұртпен сұхбаттас болу, ертегі аңыз тыңдау дегеннің өзі бір ғанибет емес пе? Сапарға зейін ауды. Күндердің күнінде теңіз жағасына бара қалсам, желкенін жайып, сауда кемесі жүргелі тұр екен. Аузыма сайтан салғандай, менің жүгімді салғанша тоқтай тұр, деппін байқамай. Жолаушы аз мінгеніне мұңайып тұрған кеме басшысы қуанып кетіп, жүгіңді көрсет, қолма-қол тиіп жіберейін, деді. Мен жүкшілерді үйіме қарай ертіп ала жөнелдім. Қай кезде буып түйіп қойғанымды өзім де білмеймін. Сауда жүгім дап-дайын тұр. Жүкшілердің әрқайсысы бір түйенің жүгін арқалап алып кемеге тиеп жіберді. Кеме жылжып жүре берді. Аспан ашық еді. Жел де оңымыздан туды. Әңгіме дүкен үзілмей, әркім өз сапарында көрген-білгенін айтып, шұрқырасып келеміз. Сонымен шын-машын деген шаһарға жеттік. Сатқан малымыздан пайдаға шаш етектен баттық. Сауданың құмары шараптың құмары сияқты. Алдын жұтсаң, артын ішуді өзің ақ тілеп тұрасың. Дегеніңді ала беретін елдің екінші қаласына жүріп кеттік. Кемеші кейін қайтайық деген еді. Пұлын төледік, айтқан жерге апар, деп тұрып алдық пайдаға құныққан біз. Сол кемешінің сөзі періштенің үні екенін қайдан білейік. Мың асқанға бір тосқан деген осы шығар. Қаңғыра берген кісіге қашанғы бәле кездеспей тұрсын. Ашық теңіздің кең алқабына шыққан соң, бұрын көрмеген бір қырсық басталды. Қара нөсер жауып, жердегі теңізге қосылып жатқандай. Кемеде құрғақ жер қалмады. Жүктер су болып, кеме ауырлады. Суды төге-төге әл дәрменіміз құрыды. Кеменің келе жатқан бетін бағдарлайтын кісі де болмады. Есеңгіреген жанның ісінде қандай мағына болмақ? Білген дұғамызды айтып, Құдайға сыйына бердік. Кеме басшысы киімін жұлып тастап, шартақ ағашына шығып, айналаға көз салып, ойбай салып, басы көзін төпелей берді. Онсыз да үрейленіп өлгелі тұр едік. Бұл істеп жатқаныңыз не? Дедік үрейсініп. Ой, үрейленбей үйлерің өртенсін. Пайда деп бастарың ауған жаққа қаңғырып, мені де, өздеріңде де ажалдың көмейіне әкеп тықтыңдар. Мына жатқан көк су, кеме жүрмес нахан теңіз. Жел айдап келіп түсіріп жіберді. Кемеші соны айтып төмен түсті де сандығын ашып, бір түйіршік шүберек пен кітап алды. Кітабының бетіне қарап тұрып, ажалдың орнына кеп түстік. Бұл теңізден аман өткен кеме жоқ. Имандарыңды үйіре беріңдер, деді де шүберекке түйулі топырақты теңізге шашып жіберді. Теңіздің беті алуан түске кіріп, құбылып кетті. Қарап тұрған біз қайран қалдық. Жаным-ау, бұл не бәле? Сиқыр ма, дұға ма? Түсіндіріңдерші. Өлсекте армансыз өлейік дестік. Енді бізді ешқандай дұға өлімнен алып қала алмайды. Шашқан топырағым Сүлейменнің суы, нахан теңіз екенін анықтады, деп кемеші еденге отыра кетті. Біз оны қоршап, ей кемеші, мүмкін тығырықтан шығар бір жолы бар шығар, дедік үміттеніп. Ей жолаушылар, әкесі өлгенді де естіртеді деген осы. Мына кітапта былай жазылған. Кімде-кімнің бұл жерге табаны тисе, қаза табады. Аман құтылу жоқ дейді. Бұл жерді патшалардың кіндігі дейді екен. Бұл теңіздің астында Сүлеймен патшаның мазары бар. Суда құлаш-құлаш айдаһарлар мекендейді. Олар көзінен от, аузынан жалын шашады. Нахан жайын кемемен қоса жұтты деп жазылған, деді. Сөйткенше болған жоқ, кеменің айналасынан жоны жарлауланып, нахан балықтары да көріне бастады. Таудай біреуі кемеге қарай келе жатты. Зәреміз зәр түбіне кетті. Әркімге бас қайғы еңіреп қоя бердік. Келе жатқан балықтың сықпыты жаман. Сәлден соң одан да ірі екінші балық көрінді. Жылап еңіреп бір-бірімізмен бақылдаса бастадық. Кенет әлгі екеуінен де ірі үшінші балық жақындай берді.
Бәрімізде ес қалмады, тіл байланды. 3 балық та кемені айналып жүр. Қарсы келген біреуінің арандай ашқан аузы аспан мен жердің арасындай үңірейіп көрінді. Кемеге аузы таяна бергенде ұйтқыған дауыл кемені ұшырып ала жөнелді. Бәрі есінен танып құлап түсті. Дауылға ұшыраған кеме жартасқа барып сарт ете қалғанда есімді жинадым. Кеменің тас талқаны шығып, тақтайлары ыдырап кетті. Үстімдегі кемемді шешіп тастап, бір тақтайға жабысып мініп алдым. Толқындар ығыстырып, айдап ала жөнелді. Бірнеше күн жүріп, аштан көзім қарайып, есім ауытқи бастады. Сорлы Сандыбат, қаңғырғанды қоям деп қоя алмадың. Талай рет қойдым деп Құдайды алдадың. Енді өл осылай деп өз-өзіме аямай ұрыстым. Адамға өлім қаупі жақындаған сайын аңсап дүниеге қанағаттану қоюланады екен. Жинаған дүниенің есебі ойыма сонда түсті. Енді үйіме аман жететін болсам, қайтып далаға шықпаспын деп тағы да серт бердім. Сонымен 2 күн дауылдың ойыншығы болып, өлер халге жеткенде бір құрғақ жерге келіп іліндім. Бағыма орай барған жерімде жеміс ағаш мол екен. Жеміс жеп, су ішіп, есімді жинадым. Әл кіріп, аяғымды басуға жараған соң жазираны кезіп кете бердім. Біраз күн жүріп, су мол өзенге келдім. Өткен сапарда салға мінгенім ойыма түсес қалды. Жас шыбықтан арқан есіп, сал буға кірістім. Өзенге түсіп, үстіне мініп кете бердім. Теріп алған жемісім таусылып, аштан өлемін-ау деген уайым кіргенде, сал бір таудың шатқалына кірді. Алдыңғы сапарымда да осындай шатқалы арқылы келіп, таудың астына кіріп кетіп едім. Сондықтан салды тоқтатпақ болдым. Бірақ құламадан төңкерілген ағыс бой бермеді. Амалым қанша, көзімді жұмып салға жабыстым. Өл енді сорлы қаңғыбас дедім өзіме. Бірақ Құдай сақтап өлмедім. Құламадан аман өтіп, кең жазықты шалқар өзенге тап болдым. Бұрқ-сарқ шуы құлақты тындырады. Тыным таппай күн күркіріп жатқан тәрізді. Ағысы ғаламат, көз іліспейді. Қайық ағыстың асау жеріне түсіп кеткендей. Қайығымнан тастай ғып ұстап алдым. Жағаға қарай бұруға шамам келмеді. Заулап келе жатып, ғимараттарды көкпен таласқан бір әсем шаһардың ішіне кірдім. Жағалауда жүрген жұрт ағып бара жатқан салды ырғақ тастап жиекке тартып алды. Құрғақ жерге шығысымен есімнен танып құладым. Есімді жиғанда жанымда тұрған байсалды қарт кісіні көрдім. Ол жайымды баяндауға шамам келмей тұрғанын біліп үйіне алып кетті. Ас беріп әл жиғызды. Моншаға түсіріп киім кигізді. 3 күннен соң қарт келіп, балам, базарға бар. Әкелген затыңды сатып ақшасын ал, деді. Мен қандай зат әкелгенімді білмей қайран қалдым. Бірақ бұл не десем бүлдіріп алармын. Одан да осы шалдың айтқанын істей берейін деп ойладым. Сөйтіп шалмен бірге өзен жағасындағы базарға келдім. Қарттың затыңды сат дегені менің мініп келген салым екен. Шамасы менің жинаған бұтақтарым бұл қалада керекті зат болуы керек. Әйтеуір делдалдар жабыса кетті. Салымның бағасын 1000 алтынға бағалап саудаласа бастады. Шал менің жаныма келіп, балам, салыңа беретін бағам 1100 алтын. Осыған бергің келсе, ақшаңды ал, деді. Алыңыз, дедім мен. Қарт жігіттеріне көтертіп салды үйіне әкелді. Ақшаны санап бір қалтаға салды да, оны темір сандыққа салып, кілтін қолыма берді. Содан бірнеше күн өткен соң шал бүйдеді. Балам, егер көңіліңе ұнаса, саған айтайын деген сөзім бар еді, деді. Айтыңыз, дедім мен. Мен қартайған адаммын. Перзент дегенде жалғыз қызым бар. Соны алып маған бала болсаң қайтеді? Мен өлсем малға иелік етер едің, деді. Ой, айналайын атажан-ай, маған сізді кездестірген қандай Құдай ет, айтқаныңыз болсын, дедім қуанғаннан. Шал қазына шақырып некемізді қиды. Үлкен той жасап, отау үйге кірдік. Әкесі белгісіз кісіге қызын итермелесе, өтпей отырған бір сұмпайы емес пе екен деп шектену заңды ғой. Бірақ мен олай етпедім. Қораның ішінде бетін пердемен тұмшалаған бір әйел көзіме түсті.
мойнындағы алқасы жарқырап тұрды. Оның құны кемінде 1000 алтын. Сондай асыл тасқа оранған қыздың ажарын қарайтын несі бар? Албастының апасы болса да мейлі, байлық болса болды дағы. Бақытыма орай қыз сұлу екен, мінезі де біртүрлі жайдары. Арамыздағы сүйіспеншілігіміз үйлесе кетті. Тамаша өмірдің тәтті сөлін сорып, өмір өте берді. Сұлу қыздың қызығы Бағдатты естен шығарды. Бұл қалада мынадай тамаша көрдім. Әр жаңа жылдың басында кейбір адамдар қанат байлап көкке ұшады екен. Мен соларға қызығып біріне «Мені алып ұша аласың ба? Көкті тамашалайын» дедім. «Тіпті жақсы, алып ұшайын» деді бірі. Мен арқасына жабыстым. Алды да ұшты. Бұлттың арасымен заулап келеді. Ол жоғары көтерілген сайын «Ля илаха илlallah» деп Құдайды мадақтап жүрген періштенің үнін құлағым шалғандай болды. Соған елтіп кеттім бе, кәлима айтқаным сол еді, көктен жай ота пайда болды да әлгі адамдарды күйдіріп кете жаздады. Ұшып келе жатқандар жалт бұрылып төмен қарай зымырады. Мені әкеліп бір таудың басына тастады да бәрі төмен құлдилады. Олар маған кектеніп бара жатқанын байқадым. Тауда жалғыз қалдым. Кенет қасымнан айдай ажарлы алтын аса ұстаған 2 жас жігіт өте берді. Араларына сүйеніп барады. Жақындап барып сәлем бердім. Олар да ізет танытты. «Кім боласыңдар? Мұнда қайдан жүрсіңдер?» деп сұрадым. «Жаратылыстың жәндігінің біріміз, оны қайтесің?» деді олар. Мен айтарымды білмей қадала қарап қалыппын. Баланың бірі қолындағы таяғын ұстатып жүріп кетті. Мен тау басында алтын аса сүйеніп, бұл жігіттердің кәсібіне түсіне алмай қала бердім. Таяқты қолыма ұстап, таудың шоқысына шықтым. Алдымнан бір адамды тістеп, жылжып келе жатқан жыланды көрдім. Ол мені кім құтқарса, Құдай соны жарылқайды деп айғайлады. Мен әлгі жыланға жақындай беріп, алтын асамен қақпастан салып жібердім. Сол-ақ екен, аузындағы адамды тастай салып, жылан қашып кетті. Әлгі адам жаныма келіп, «Мына жыланның аузынан құтқарған өзің, енді айнымас серігім боласың» деді. Сөйтіп екеуміз бірге тау басты кездік. Кенеттен жолай бір топ қараны көрдік. Зерлеп қарасам, әлгілердің ішінде мені иығына салып, аспанға алып ұшқан адам да бар екен. Мен қасына жақын барып, өпкен назымды сездіре, «Батыр-ау, мұның қалай? Мені тауға тастап кеткенің не?» дедім. «Сен бізді арам өлтіре жаздадың ғой. Арқамда отырып, Алланы аузыңа алып нең бар еді? Үстімізге от түсіріп, қанша адам қырылып кетті» деді әлгі. «Оған ренжіме, ондайды қайдан білейін? Бұдан былай сенімен жүргенде дінді аузыма алмаймын» дедім. Кейін білсем, аспанға ұшып, жұртты жынды қылып жүрген адамдардың перімен байланысы бар екен. Құдайдың атын айтқанда отқа таланып, жерге құлап жүргені содан екен. Олар менің уәдемді алып, арқасына салып, үйіме жеткізіп тастады. Әйелімде қуанғаннан еш жоқ. Жылап сықтап шарқ ұрып жүр. Аспанға ұшарда оған айтпай кеткен едім. Кейін естіп қатты уайымдапты. «Бұдан былай анау адамдардан сақ бол, аулақ жүр. Олармен дос болма. Олар Құдайдан безген сайтан әулетінен, Алланың атын ауыздарына далмайды» деді. Үйіме келген соң әйелімен ақылдасып Бағдатқа кетуге келістік. Бір жағынан туған жерді қатты сағындым. Бірақ мінгесіп кететін кеменің ыңғайы келмеді. Содан айналамдағы саудагерлерді үгіттеп, бірігіп бөренелер сатып алып кеме жасадық. Кеме дайын болғанда қолдағы дүниемді сатып, үй-жайды қалдырып жүріп кеттік. Теңізден теңіз, аралдан арал өтіп, жайсаң жел, жаймашуақта сарнатып отырып, Басра шаһарына да жеттік. Менің онда қалғым келмеді. Басқа бір кеме жалдап, бар дүниемді соған тиіп Бағдатқа келдік. Туыстарым жылап қарсы алды. Келгесін бұл шапарда көрген машақатымды айтқанда, бәрі жағасын ұстап, аман сау оралғаныма шүкіршілік етті. Сол жерде бәрі Құран әкеліп, бұдан былай саяхатқа шықпасқа ант су ішкізді. Бір жағынан шау тартып та қалып едім. Қартайған шағыңда айдалада өлсең, одан өткен қорлық бар ма? Содан бері тәубемнен жаңылмай келем, деп Сандыбат 7-ші сапарын аяқтады. Хамбал тағы 100 мысқал алтын алып үйіне қайтты.
алтынның арқасында өмірде тарықпай күн көріпті. Енді Жиһангез Сандыбаттың үйіне алтын үшін емес, себепсіз де келіп әңгіме дүкен құрып жүрді. Екеуі дос болып та кетті. Қашан демі бітіп, айтулы ажал келгенше ажырамай сыйласты. Алланың әмірі соққанда екеуі де жер қойнына кетіп бақилық болды. Артында қызықты саяхаттар мен естелік әңгімелері ғана қалды.